Заманауи клиника, білікті дәрігерлер және әр пациентке жеке көзқарас. Дәл осы ұстаныммен Қызылорда қаласында Ақсәуле мед клиникасы жұмыс атқарады. Олай болса, осы шолуды бірге тамашалайық. Ақсәуле мед бұл науқастарға бір жерде кешенді ем алуға мүмкіндік беретін көп салалы медициналық клиника. Клиникада әртүрлі бағыттағы тәжірибелі дәрігерлер қабылдайды. Лор дәрігері, кардиолог, реабилитолог, невропатолог, ревматолог, нутрициолог. Барлық кабинеттер заманауи талаптарға сай жабдықталған. Пациенттерге кеңес, диагностика және емді бір жерден алуға жағдай жасалған. Ақсәуле мед клиникасында заманауи ЛФК залы бар, емдік массаж және ине терапиясы жүргізіледі. Сондай-ақ физиотерапия кабинеті, БМ аппараты, УЗИ, УВТ, лазерлік терапия қызметтері қолжетімді. Ақсәуле медтің тағы бір ерекшелігі, бұл жерде стационардың екі түрі қарастырылған. Біреуі күндізгі, яғни бұл жерге келіп күндіз ине егу, система процедураларын ала аласыздар, және тәулік бойы жұмыс істейтін тәуліктік стационар бар. Күндізгі стационар түнемей ем қабылдағысы келетін науқастарға арналған. Ал тәулік бойы стационар тұрақты медициналық бақылауды қажет ететін пациенттер үшін. Стационардың тағы бір ерекшелігі, бұл жерде әйелдер мен ер адамдар емдерін бөлек қабылдайды және ақылы және ақысыз түрде жүреді. Яғни айтқанда, ОСМС және ГОБМП жүйелері арқылы сіздер медициналық қызметтерді тегін ала аласыздар. Қажетті барлық анализдерді пациенттер осы клиниканың өзінде тапсыра алады. Ол үшін мұнда Олимп зертханасы жұмыс істейді. Бұл емді тез бастауға және дер кезінде түзетуге мүмкіндік береді. Ақсәуле мед бұл жайлылық, кәсібилік және денсаулыққа кешенді көзқарас. Денсаулығыңызды сенімді мамандарға тапсырыңыз.